Павлодарлық фермерлер жемдеуге қолайлы тез салмақ қосатын ірі қара өсіруге мүдделі. Бұған бұйыл қабылданған етті мал шаруашылығын дамытудың 2018-2027 жылдарға арналған бағдарламасы түрткі болды. Кешенді стратегиялық құжатта саланы дамытудың барлық ресурстары қамтылған. Шаруашылықтар саны 20 мыңнан 100 мыңға дейін, ірі қара мал саны 7 миллионнан 15 миллионға дейін өсіру. Ал бір жұмысшыға шаққандағы еңбек өнімділігі 1000 доллардан 8000 долларға дейін көтерледі. Тақырыпты тілшіміз Болат Аманбаев зерделеп көрді. Павлодар облысында зенгі баба тұқымының саны 464 мыңнан асады. Соның 11% ғана асыл тұқымды. Болат Серікұлы ауыл шаруашылығына енді бет бұрған жас фермер. Қазір ол ұзақ мерзімге берілетін 4%-дық несие алу үшін құжат жинап жатыр. Мақсаты асыл тұқымды аналық малдың басын көбейтіп алу. В сельском хозяйстве я уже занимаюсь 4 года. Ауылға келгелі 4 жыл болды. Осы уақытта шаруашылықты дамытуға салынған жеке қаржы мемлекет тарапынан субсидияландырылатынына көзім жетті. Ауыл шаруашылығы министрлігі дамыңдар, алыңдар, пайдасын көріңдер деп жатыр. Қазір біз Қазақтың ақбас қарамалы мен Канаданың Герефорд тұқымын өсіріп жатырмыз. Етін облысымызға, көрші аймақтарға апарып тапсырамыз. Фермердің ендігі ойы етті экспортқа шығару. Себебі мемлекет сиыр және қой етін өндіруді 600 мың тоннадан 1,5 миллион тоннаға дейін арттыруды межелеп отыр. Ол үшін әр аймақтағы шаруа қожалықтар мен ірі серіктестіктерге қаржылай қолдау көрсетіледі. Мал шаруашылығына биыл 3 миллиардтай қаржы қарастырылған. Соның ішінде бүгінгі күнге 680 миллион игерілген болатын. 3 миллиардтың ішінде 1,3 миллиард етті бағытқа қарастырылған. Болат шаруа қожалығы қазақы ақбас пен герефордты будандастырып, жергілікті климатқа бейімделген жаңа тұқым алуды көздеп отыр. Суармалы жер жыртып, соның маңайына мал бордақлайтын алаңда салмақ. Жаңа бағдарламаның бұндай басты шарттарын орындау ірі шаруашылықтарға қиын емес, ал ұсақ қожалықтардың мемлекет ұсынып отырған игіліктерге қол жеткізуі дүдәмалдау, дейді тәжірибелі фермерлер. 2-3% несие береміз деп жатыр. Онсы да жақсы. Бірақ та бір айтып кететіні бұл жерде енді әрине жай шаруалардың оның өзі алатындай жағдайы болса жақсы. Өйткені өздеріңіз білесіңдер, мына екінші деңгейдегі банктер кредит бермейді несиені. Жағдайы барлар ол жақсы, үлкен кредиттер алады ұзақ мерзімге. Қазіргі күні облыста 37 ғана шаруашылық асыл тұқымды мал өсірумен айналысады. Олардың қолындағы 44 мың ірі қараның 27 мыңы етті, 17 мыңы сүтті бағыттағы түлік. Болат Аманбаев, Виталий Галотин, Ертіс ақпарат.